Шыжың болудан арылатын жол бар. Бұл ауру негізінен қуықтың әрекетін басқаратын орта жүйке жүйесі бөліктері қызметінің уақытша бұзылуынан болады. Әдетте тым әсершіл, күйгелек, жасқаншақ, көңілі алаң балаларды жиі кездесетін алға тартады дәрігерлер. Шыжыңдық немесе түнгі энурез ұйықтап жатқан кезде балалардың күші дәретін ұстай алмауынан туындайтын дерт. Шыжыңның түрі де, себептері де көп. Бұл ерте заманның келе жатқан аурудың түрі. Негізгі себебін айтып өткеніміздей, орталық жүйке жүйесінің дұрыс жетілмеуінен деп түсіндіреді ақ халаттылар. Бұл дертке шалдыққандарға диагнозды бала 6 жасқа толғанда барып қана қойылады екен. Себебі осы жастан бастап бала өзінің дәрет синдромын бақылауда ұстай алады. Ал 6 жастан асқан соң кіші дәретін бақылауда ұстай алмайтын балалардың ағзасында ақау бар деген сөз. Дәрігерлер көбіне бұл жағдайда түрлі емдомды пайдаланады, яғни дертті белгілі бір маман емдейді. Шыжыңдықты тоқтатуға атсалысатын дәрігерлердің қатары ұзын сонар. Оны балалар неврологы, педиатрлар, психиатрлар, эндокринологтар мен неврофологтар, урологтар мен физиотерапевтерді тексеріп, ем-дом ұсына алады. Аталған мамандардың негізгі міндеті түнгі энуриздің негізгі себебін анықтап беру. Статистикадан мәлімет келтірер болсақ, облыстық балалар ауруханасына дәл осы шағыммен қаралатын балалардың жас мөлшері көбінесе 5-тен 15 жас аралығында болады екен. Оның ішінде 5 жастан 8 жасқа дейін 10%, 10 жастан жоғары балалар 5% құрайды. Егер бала кіші дәретін тек түнгі уақытта жіберіп, бақылай алмайтын болса, диагноз түнгі энурез. Ал егер осы жағдай күндізде қайталанатын болса, дәрігерлер мұны күрделі жағдай деп қарастырады. Себебі дәретін күндіз-түні бақылай алмайтын балалардың жүйке жүйесі дұрыс жұмыс жасамайды, яғни миға жіберетін сигналдар істен шығады. Бұл жағдай психоэмоционалды және неврологиялық сипатта өріс алған ауру саналады. Сондықтан ем ауқымды түрде баламен әңгімелесу арқылы жүргізіледі. Түнгі шыжыңдықтың тағы да бір түрі бар. Ол бала ұйқысының тым қатты болуынан. Мұның да өзіндік диагнозы бар. Айтылу жағынан тіліңде сынады. Профундосомния. Дәл осы диагноз қойылған балаларды шыжыңдықтан есегенше арылалмауы мүмкін. Мұндайда дәрігерлер психологиялық емдеу әдісіне көшеді. Дәрі-дәрмектермен қоса ашық әңгімелесу арқылы да аурудың бетін қайтаруға болады деп айтады дәрігерлер. Жүйкелік энурез жаңа айтқанымыздай әлсіз, әсершіл, күйгелек, жасқаншақ, көңілі алаң балаларда жиі кездеседі. Бұл отбасындағы жағдайлардан болатын дерт. Ата-анасының арасындағы нашар қарым-қатынас қалыңдайтын балалар немесе ата-анасынан үнемі қатаң ескертулер мен сөгістер алатын балалар төсекте көлдетіп қояды. Оның үстіне баланың бұл кемшілігін үнемі бетіне басып, сол үшін жазғырып сабайтындар да бар. Осылайша шыжыңдықты тоқтатамын деп ойлайтындар өте қатты қателеседі. Шыжыңдықты баланы сабап, қатты айқайлап емдеймін дейтін есер соғатын аналар керісінше барлығын асқындырып алады. Себебі бала онсыз да өзінің бұл әрекетінен қатты қысылады. Психикалық қолайсыздық ми қыртысына жатталып қалады. Үнемі өзінің әмірлігін жүргізіп отырады. Бала еріксіз есейгенше бұл әдетінен арыла алмауы мүмкін. Сондықтан алғашқы сатысында баланы қаратып, жүйелі ем жүргізу керек. Ем бір апта, 10 күн емес, айлап, тіпті жылдап жүргізілуі мүмкін. Енді энуриздің жанамалығы емес, негізгі себептеріне келер болсақ, түнгі энуриздің туындауына себепкер болатын мына жағдайлар: түрлі инфекциялар, бүйрек қызметінің бұзылуы, зәр шығару жолдарының қабынуы немесе қуық безінің кемшіліктері, орталық жүйке жүйесінің зақымдануы, психологиялық стресстер, невроздар, психиканың бұзылуы, емделмеген цистит. Егер баланың зәр шығару жүйесінде белгілі бір патологиялар бар болатын болса, бұл жүйке жүйесімен тікелей байланысты. Баланың сәби кезінде бұл жүйесі әлі жетілмеген болады, соның әсерінен сәби дәретті еріксіз сындырады. Ал есейе келе бұл жүйе дамып, бала өзінің қажеттіліктерін білетін болады. Дұрыс дамымаған жүйелік жүйе баланың түнде жіберіп қоюына себепкер болмақ. Бір сөзбен айтқанда, шыжыңдық шырғалаңы көп дерт. Пайда болуы мен ауқымы да кең. Егер балаңызды осы дерт мазалап жүрген болса, міндетті түрде дәрігерге барып кеңес алыңыз. Бүйректің қалыпты жұмысын қамтамасыз ету үшін көптеген жағдайларды есте сақтау қажет. Салауатты өмір сүру, өте ащы, өте тұзды тағамдарды пайдаланбау, баланың жыныс мүшесінің гигиеналық талаптарын қатаң орындау, түрлі инфекциялардың алдын алып отыру. Дәл осы қағидалар орындалса, баланың ағзасы да дұрыс дамиды. Жекіп ұрсып тәрбиелеу ешқандай нәтиже бермейді. Психикасы бұзылатындығын ескеріп жүріңіз. Сонымен қатар төсекке жіберіп қояды деген желеумен тәуіп, бақсы балгерлерді аралаудың еш реті жоқ. Ол мүлдем тиімсіз ем деп айтамыз. Сондықтан да нәтижелі емді тек кәсіби білімі бар дәрігерлерден іздеңіздер.
Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.